Бүгін біздің екі бірдей қонағымыз бар. Сәкен Арпаев, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің апаттар медицина орталығының басшысы. Қош келдіңіз. Және Руслан Жангулин, қорғаныс министрлігінің баспасөз хатшысы. Әңгімені өзіңізден бастасақ, Сәкен мырза. Орталық су тасқын жариялағалы қанша азаматқа көмек көрсетті? Бүгінгі нақты статистика қандай? Қазіргі таңда апаттар медицина орталығы бұл төтенше жағдайлар министрлігінің медициналық қызметі болып табылады. Біздің мақсатымыз зардап шеккен халқы төтенше жағдайлар табиғи және техногендік сипатта кез келген төтенше жағдайларды зардап шеккен халқы медициналық және психологиялық көмек көрсету болып табылады. Қазіргі таңда қауіпсіз жерлерге эвакуацияланған халықты біздің дәрігерлер қарап және солардың денсаулығын бақылап отыр. Сол жерде қазіргі таңда 800-ге жуық адамды қарап шықты, оның ішінен 264 бала және 47 адамға медициналық көмек көрсетілді, бір адам ауруханаға жатқызылды. Апат аймағында қалған азаматтарға медициналық көмек көрсетіліп жатыр дедіңіз, дегенмен азаматтардың қанша пайызы психологиялық көмек көрсетуді сұрап жатыр былай қарағанда? Және де бізде апаттар медицина орталығының құрамында психологтар жұмыс жасайды. Олар жаңағы экстренный психологический помощь көрсетіліп отыр, қазір жедел психологиялық көмек. Және қазір жедел штабтардың бойында қауырт телефон ашылған, телефон горячелігіне. Соған 700-ден астам қазір қоңырау шалынды. Оның көбісі ақпараттық және психологиялық көмекке жүгінген адамдар болып табылады. Қалай ойлайсыз, адамдар неден қорқады? Адамдар мал мүлкінің айырылғанынан қорқа ма, жоқ әлде топан судан қорқа ма? Егер былай тереңірек барсақ. Бұл жерде адамдар жаңағы бірінші кезекте топан судың басын және өздерінің денсаулығына зиян тиюінен қорқады. Ең бірінші кезекте өзінің денінің саулығы. Адамның денсаулығы. Қазіргі таңда аймақтар арасында қай өңірге негізгі күш жұмылдырылып отыр? Негізгі күштер қазір Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан облысына, Ақмола облысына жұмылдырып отыр. Қазір айта кеткенде бізден Жамбыл облысының апаттар медицина орталығының филиалынан қазір Ақмола облысына жаңағы медициналық күштер жұмылдырылып отыр. Ең жаңа жоғарыға төтеткен Ақтөбе, Ақмола, жаңағы Батыс Қазақстан облыстарында. Қазіргі таңда қорғаныс министрлігінің тарапынан қанша адам және қанша техника құтқару жұмыстарына жұмылдырылған, өңірде қанша адам бар қазіргі таңда? Иә, рахмет. Міне су тасқыны басталғалы бері еліміздің өңірлерінде қорғаныс министрлігі жалпы қарулы күштердің жеке құрамдары бірінші кезекте осы апатты аймақтарға жұмылдырылды. Қазіргі уақытта егер айтатын болсақ, енді мынау 27 наурыздан бері біздің қорғаныс министрлігінің 1000-ға жуық әскери қызметшісі осы апаттық аймақтарда жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде бізде 55 бірлік әскери техника жұмылдырылған, және де ең маңызды қазіргі кезде осы апаттық аймақтарда жұмыс істеп жүрген негізгі күштеріміз бұл жаңағы тікұшақтарымыз әскери. Жалпы саны 14 бірлік әскери тікұшақтарымыз жұмылдырылды, және де 2 бірлік әскери көліктік ұшақтарымыз жұмылдырылған болатын. Егер енді осы уақытқа дейін айтатын болсақ, осы біздің қарулы күштер әскери қызметшілерінің көмегімен осы уақыт аралығында 2000-ға жуық апатты аймақтардан адамдар эвакуацияланды. Одан басқа бізде олардың ішінде жаңа 584 бала бар кішкентай. Жалпы саны бізде 230 тікұшақпен рейс жасалған болатын. Және 200 тонна құм тасымалдау бойынша жұмыстар жүргізілді, және де 40 тоннаға жуық гуманитарлық көмек осы біздің әскери тікұшақтармен, әскери авиациямен тасымалданған болатын. Қазіргі таңда негізгі күш қай өңірлерге жұмылдырылды? Негізгі күштеріміз енді біздің негізгі күштеріміз осы Ақтөбе облысына ауып отыр, және де Батыс Қазақстан облысында негізгі күштеріміз жұмылдырылған, және де Қостанай облысы өңірінде. Атап айтар болсақ, біздің мынау әскери авиация мамандарынан бөлек бізде енді аумақтық қорғаныс бригадаларымыз бар. Сол бригадаларымыз қазіргі кезде мынау Батыс Қазақстан облысында әсіресе мынау аудандарда адамдарды эвакуациялау бойынша, жалпы малдарды эвакуациялау бойынша көп жұмыстар жүргізіп жатыр. Одан басқа қазіргі кезде мынау Абай облысында, Атырау облысында да күштеріміз осы жақта да қазір апаттық құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сіздердің тарапыңыздан гуманитарлық көмек жөнелтілді ме аймақтарға? Иә, біздің негізгі өзіміздің тарапымыздан жалпы мынау гуманитарлық
көмектерді тасымалдаудан бөлек біздің әскерлер де осыдан қалыс қалмай жалпы елмен бірге деп мәселесе мынау Ақтөбе қаласында орналасқан біздің әуе қорғаныс күштерінің әскери институты бар. Солар бірінші қажеттілікті заттарды өздері барынша жинап осы апаттық аймақтарға қажетті мұқтаж адамдарға жолдады бірінші кезекте. Қорғаныс министрлігінің өкілдері штабтың құрамында ғой? Міндетті түрде, иә, біз қазіргі кезде республикалық және өңірлік штабтардың құрамында бірлесе осы жаңа төтенше жағдайлар министрлігі бар, жергілікті атқарушы билік өкілдері бар, солармен бірлесе отырып жаңағы жұмысты үйлесімді түрде жасап келе жатырмыз. Ендеше азаматтарға көрсетілген көмек жағынан хабарыңыз бар болатын болар. Азаматтарға көрсетілетін жергілікті жерлердегі көмек. Әскери шаңырақтар отбасылар бар ма? Оны тексердіңіз бе? Суға кеткендердің арасында? Жоқ, біздің енді әскерилеріміз енді біздің басым көпшілігі жаңағы қалалық аймақтарда және де аудандық аймақтарда да бар. Бірақ біздің әскерилердің тарапынан қазір енді мұқтаж жоқ. Негізінен біз халыққа көмек көрсетіп жүрміз осы аралық уақыт аралығында. Енді бір айта кетерлігі және де біздің ұшқыштарымыз енді күні-түні қызметте жүр. Бір ескеретіні бұл жерде әрине қиындықта туғызады, әрине түнгі уақыттарда әсіресе жаңағы адамдарды мынау суда тұрған жерлерде әсіресе мынау үйдің шатырынан шығару деген сияқты ол да оңай емес, өйткені тікұшақты сол жерде ұстап тұрып сол жерден жаңағы төмендету әдісімен арқан арқылы тартып алу деген бұл да өте қиын жұмысты талап етеді. Соған қарамастан әскери ұшақтар өздерінің кәсіби біліктіліктерін танытып отырып осындай жұмыстарды атқарып жатыр. Және түн кезекте біз жаңағы түнде көру құрылғыларын пайдаланып отырмыз. Өйткені қараңғы әлі де құтқарылатын азаматтар бар шығар. Дегенмен оларға қандай рекомендация ұсынар едіңіз? Құтқарушылар жеткенше немесе құтқарушылармен қарым қатынаста. Енді бірінші кезекте біз енді былай айтарымыз, әрине мынау біздің өткені әскери ұшақтарымыз тасымалдауы бар, жаңа жетуі бар, бұның барлығы әлде өте көп жүкті талап етеді. Сондықтан әрине біз әр аймақта бізге қоңырау шалынады жаңағы жергілікті атқару штабтарынан міне осындай аймақтарда деп. Сол кезде енді біз тұрғындарға айтарымыз, бірінші кезекте әрине сабырлық сақтау керек және де осы көмек міндетті түрде келеді. Ол сәл болса кешігіп келсе де шыдамдылық танытып әлбетте күту керек деп ойлаймыз.